Бүгін еліміздегі барлық мешіттерде автобуста қаза тапқандардың рухына Құран бағышталды. Сондай-ақ бас мүфти Серікбай Қажы Ораз Өзбекстанның бас имамына ауыр қазаға қатысты көңіл айту жедел хатын жолдады. Өзбекстан елінде де бүгінгі жұма намаз қайтыс болған 52 адамға арнап оқылды. Жұма намазға әдеттен көп жамағат мешітке ағылатын ескерген мүфтият барлық аймақтардағы өкіл имамдарға тірідей жанып кеткен жандарға арнап дұға етуді өтінген. Өйткені қайтыс болған адамға мұсылман тек дұға етіп қана көмекте салады. Жұмада айтылған оғы сарында қаза тапқан адамның артында қалған жақындары шариғат шартына сай ненді амал атқару керектігі жайында болды.